Лекция тақырыбымыз экологиялық нормалау. Бұл тақырып бойынша біз үш сұрақ қарастырамыз. Бірінші сұрақ экологиялық нормалаудың деттері. Екінші сұрақ экологиялық нормативтердің негізгі түрлері. Үшінші сұрақ қазіргі белгіленген нормативтер. Халықтың экологиялық қауіпсіздігін тұқым қорларының сақталуын қамтамасыз ету үшін табиғат ресурстарын қалпына келтіру және ұғымды пайдалану мақсатында табиғи ортадағы рауалды әсер ету шамасын белгілеу үшін экологиялық нормалау қолданылады. Белгіленген тәртіппен жасалған және бекітілген нормативтер стандарт сапасына ие болады. Қазақстан Республикасының қоршаған ортаны қорғау туралы заңында экологиялық нормалау негіздері айқындалған. Қолайлы табиғи ортаны сақтау экологиялық қауіпсіздікке кепілдік беру үшін табиғи ортаға шаруашылық және өзге әрекеттерді мемлекеттік реттеу мақсатында табиғат қорғау және пайдалану саласына экологиялық нормалау жүргізіледі. Нормалаудың мағынасы табиғи ортаның сапасын, оған жол берілетін әсерлерді, нормаларды, стандарттарды және өзге нормалық белгілеу. Нормативтер қазіргі ғылыми техникалық жетістіктер негізінен де халықаралық ережелер мен стандарттарды ескере отырып жасалынады және қолданысқа енгізіледі. Бұл қабылданған Қазақстан министрлігінің тарапынан қабылданған нормалау және экологиялық қауіпсіздікті атқару қазіргі мына техника даму арқасында жақсы орынды жаңағы жүзеге асырылып жатыр. Қазіргі кезде қоршаған ортаны егер де нормативтерді қабылданбаса, онда біздің қоршаған орта, соның ішінде сулар, ормандар, жалпы табиғат тез арада әртүрлі шығыстарға қолайлы емес жағдайлар болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.